Өткенге қайғырма. Өткен нәрселерді көп еске алып, жоқ жерден қайғыны қозғап, мұңая беру ақымақтық. Мұндай нәрсе алға ұмтылуға тосқауыл болып, өміріңнің берекесін қашырады. Ақылды адамдар өткеннің қайғы мұңын біржола ұмытады. Келмес жерге жіберіп, шықпас қылып бекітіп, несінен біржола шығарады. Өйткені ол бұдан бұрын болып біткен, бояуы сіңген, келмеске кеткен. Қайғы мұңмен оның орнын толтыру мүмкін емес. Түзеймін десең де оңалмайды. Артқа қайтпастай болып жоқ болған. Демек, жоқ нәрсеге қайғырып, өткенге өкініп, өміріңді қорқынышты түске айналдырудың керегі жоқ. Өткен істің көлеңкесінен өзіңді суырып ал. Ағыңды, дарияны қайта басына қарай кері ағызғың келе ме? Батқан күнді қайта шығысқа қарай жылжытқың келе ме? Туылған бала анасының құрсағына қайта кіре ме? Төгілген көз жасы көзге қайтып сіңе ме? Демек, өтіп кеткен істерге қайғырғаның, жаныңды қинап мүжілгенің дұрыс емес. Ол бекерден бекер өзіңді өзің азаптағанмен бірдей. Өткен қайғылы істің беттерін парақтап, жаныңда қалған жараның ізін тырналай беру бүгінгі күніңді жоқ қылады. Қайратыңды мұқалтып, уақытыңды талқандайды. Алла тағала Құранда бұрынғы елдердің жасағандары туралы баяндап келіп, олар да көз алдына бір үмбет еді, келді де кетті. Бақара сүресі 104 аятта солай деген. Демек, өткен іс өтті, бітті. Уақыт дарияның ағысын кері бұрамын деп қанша титықтасаң да пайдасы жоқ. Тарихтың дөңгелегі артқа жылжымайды. Бір кездегі болып өткен нәрселерге қайғыру, бейне бір диірменде тартылып қойған ұнды қайтадан ұн қылам дегендей, немесе араланған ағаш қиқымдарын қайтадан аралаймын дегендей бос әурешілік. Өткенге қайғырып жылағандар туралы өліктерді қабірден қазып алма деген сөз қалған. Есекке неге күйсемейсің деп сұрағандарға ол өтірік айтқанды жек көрем деп жауап берген екен. Қазіргіміз үшін еш нәрсе жасамай, өткенмен ғана әурелену біздегі ең үлкен кеселік кесапат. Зәулім үйлерде тұрамыз, бірақ шіріген қирандылар үшін жас төгеміз. Адам атаулының бәрі жиналып, өткенді қайтарып әкелеміз десе де, қайтара алмасы анық. Өткені бұл мүмкін емес. Адамдар артқа жалтақтап қарай бермеу керек. Өткені амал әрекет алға қарай жүреді. Су ылдиға қарай ағады. Керуеншілер де алға қарай жүреді. Өмір керуенінде осындай. Сондықтан сен де өмірдің бұл заңын бұзбай өмір сүр.